Ертеде жақсылық пен жамандық деген екі дос болыпты. Күндердің бір күнінде екеуі аттарын жүгендеп, жол азығын түгендеп жолға шығады. Сөйтіп, тоқтамастан бірнеше күн жүреді. Жамандық өз азығын демде тауысады да, жақсылыққа былай дейді: «Менің азығым таусылды, аштан өлмесем болды». Сонда мейірімді досы: «Келе ғой, екеуміз бөлісіп жейік», деп өз тамағымен бөліседі. Сөйтіп жүріп екеуі жақсылықтың да бар азығын жеп тауысады. Қомағай жамандықтың тағы да мазасы қаша бастайды. Ол мейірімді досына: «Біздің азығымыз таусылды, менің қарным ашты. Мен аштыққа шыдай алмаймын, жаяуда жүруге жарамайым. Сенің атыңды сойып, соны азық қылайық», дейді. Жақсылық досына жаны ашып, атын сойып беріп, өзі жаяу жүреді. Бұл етте таусылуға жақын қалады. Жамандық: «Маған енді бұның еш пайдасы тимес», деген оймен жақсылықты жапан далада жалғыз тастап кетеді. Жалғыз қалған жақсылық арып ашып, әбден қалжырап келе жатып, айдаладағы бір лашыққа кезігеді. Ішіне кірсе тірі жан жоқ, бірақ ортада асылған ет толы қазан қайнап тұр. Ол бұл не қылған тамақ деп саусағының ұшымен дәмін татып көреді, лашықтың төбесіне шығып жатады. Бір кезде арыстан, түлкі, қасқыр лашыққа кіріп, шөу тамаққа отырады. Соң әрбір өзінің көрген білгенін айта бастайды. Бірінші болып түлкі сөйлейді: «Пәлен деген тоғайда алтын көмілген, мен күнде соны қарауылдап жүрмін», депті. Сонда арыстан: «Ал мен болсам, пәлен деген байдың күнде бір жылқысын жеп кетемін. Оның ешбір жүйрік аттар маған жете алмайды. Жететін бірақ тайы бар, бірақ оны ешкім білмейді. Бай мені ұстаған адамға бір үйір жылқы беремін деп жарыса алыпты», депті. Сонда қасқыр тұрып былай депті: «Ал мен пәлен деген байдың бір тоқтысын қарауылдап жүрмін. Бұл байдың науқастанып жатқан қызы бар. Кімде-кім қызын жазса, бай оған қызымен қоса байлығының жартысын беремін деп уәде етіпті. Ал ол қыз әлгі тоқтының бауырын жесе жазылады», депті. Жақсылық бұлардың әңгімелерін естіп алып, таң атысымен жолға шығып, олардың айтқан нәрселерін айнытпай орындап, байлыққа кенеледі. Жылдар өтіп, айлар өтіп, жақсылыққа киімі өрім-өрім, әбден азған, тозған, ұсқынсыз бір адам келеді. Бұның баяғы өзін жапан далада жалғыз қалдырып кеткен опасыз досы жамандық екенін әрең таниды. Жамандық мүләйімсіп: «Жақсылық жанау, мен саған жамандық қыламын деп осындай халге түстім. Сен маған енді жәрдемдес. Бұл дәулетті қайдан тапқаныңды айтшы», депті. Сонда жақсылық: «Атам қазақ таспен атқанды аспен ат деген. Сен маған жамандық істегенмен, мен саған жақсылық істеймін», деп өзінің бастан өткен оқиғасын айтып береді. Сосын: «Сен қазір мына жолмен жүре берсең, алдыңнан лашық шығады. Ол лашықтың ішінде асулы бір қазан ет тұрады. Бірақ сен ол етті жеме. Тек саусағыңның ұшымен дәмін татта, үйдің төбесіне шығып жат. Сонда түлкі, қасқыр, арыстан келеді. Сен олардың әңгімесін тыңдай бер. Олар кеткеннен кейін естіген сөздеріне орай әрекет етсең, сен де байлыққа кенелесің», дейді. «Жарайды», дейді де баяғы лашыққа барып кіреді. Жақсылық айтқандай қазан толы ет асулы тұр екен. Қызығып кетіп, шыдай алмай: «Мына бір жілігін жейінші», деп еттен жеп, сорпасынан да 5-6 рет ұрттап алыпты. Сөйтіпті де үйдің төбесіне шығып жатыпты. Бір уақытта түлкі, арыстан, қасқыр үшеуі күркеге кіреді. Түлкі тамақты көре сала: «Ойбай, мына еттің тоқпақ жілігі жоқ, омыртқасы жоқ,
сорпасы жоқ, біреу жепті, дейді. Сол кезде зәресі ұшқан жамандық тыпырлап кетеді. Мұны естіп қойған сақ түлкі: осы күркісіне шығайықшы, сонда бір бәле бар секілді, депті. Шөу төбеге шықса, жамандық жатыр екен. Олар жамандықты бас салыпты. Сөйтіп, жақсылық жақсылығынан өмір сүріп, мақсат мұратына жетіпті. Жамандық жамандығынан ит құсқа жем болып